Ал шығыз Қазақстанда 30 мыңнан астам адам жұмыссыздар қатарында екен. Алайда еңбек ететін жұмысшы таппаған ондағы мекемелер мен кәсіпорындар өзге өңірлерден қажетті мамандарды шақырып әлекке түсуде. Ең қажетті дәрігерлер мен мұғалімдерді айтпағанның өзінде қоғамдық көлік жүргізушілерін өзге аймақтардан іздеп жатыр. Жүргізушілердің жетіспеушілігінің бір себебі 2015 жылы жол қозғалысы ережелеріне енгізілген өзгеріс болып отыр. Бұрын 21 жасқа толған азамат Д категориясын алып қоғамдық автобустарды айдай беретін. Қазір жаңа заң бойынша тек 23 жасқа толғанда ғана сол санаттағы жол жүру куәлігіне ие болады. Бұдан кейін тағы да 3 жыл бойы шағын автобустарды айдап тәжірибе жинау керек. Содан кейін барып қана мына мен секілді автобустардың рөліне отыра алады. Екінші себебі жүргізушілер зейнет жасына жеткендіктен жұмыстан кетуге мәжбүр. Бірақ олардың орнын басатын бірде бір жас жүргізуші табылмай тұр. Соның кесірінен қазір қала бойынша қажетті қызметкерлердің 40% жоқ. Мәселен, адам тасымалымен айналысатын қаладағы бір ғана компаниядан соңғы 3 жылдың ішінде 30-дан астам адам кеткен. Сондықтан парк басшылығы облыстан тыс аймақтарда тұратын мамандарды шақыруға мәжбүр болуда. Мы им предлагаем приехать к нам. Біз өзге облыстағы жүргізушілерге вақтылық әдіспен жұмыс істеуді ұсынып отырмыз. Тіпті тұратын үйіне төлейтін қаражатты да мекемемізден қарастыруымыз мүмкін. Жалпы шығыс Қазақстан облысында 34425 жан жұмыссыз екен. Осы өңірдегі жұмыспен қамту орталықтарына еңбек іздеген 9510 адам келіп тіркелген. Ал электронды еңбек биржасына түрлі мекемелер мен кәсіпорындардың ұсынған бос жұмыс орындарының саны небәрі 2261 ғана. Ал облыс жұртшылығын жұмыспен қамтуға жауапты мекеменің мәліметі мүлдем бөлек болып шықты. Именно автобустың несінде сол жерде 10 кісіге вакансия болып тұр. Енді ол бүгінгі 18-ші қазанға қарағанда. Ол вакансияларымыз күнделікті күнде өзгеріп тұрады. Бұдан өзге шығыста мұғалімдер мен дәрігерлер де тапшы. Жылдың соңына дейін осы өлкедегі ақ халаттылардың бос орнын толтыру мақсаты қойылып отыр. Жан Болат, Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.